Қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен Толқын. Мен бүгін сіздермен қамырға оралған шұжықтардың рецептімен бөлісемін. Дәмі өте керемет, жасалу жолы оп-оңай. Мен рецептім бойынша жасап көруге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Ыдысымызға ең алдымен жылы сүтімізді құйып аламыз. 1 шай қасық тұз саламыз. 1 шай қасық қант, 2 шай қасық қаймақ саламыз. 3-4 ас қасық сұйық май, 1 жұмыртқа, 1 шай қасық ашытқы саламыз. Жақсылап араластырамыз. Ұнымызды електен өткізіп саламыз. Жақсылап араластырып, қолымызбен жұмсақ қамыр елейміз. Ұнды аз-аздан салып отырамыз. Көп салып жіберсек, қамырымыз қатты болып қалуы мүмкін. Неке осындай жұмсақ қамыр шығу керек. Енді оны ыдысымызға салып, бетін жауып, жылы жерге көтерілгенше қойып қоямыз. Қамырымыз ашыды. Енді оны кішкене дөңгелектерге бөліп шығамыз. Осы көлемде болса жетеді. Барлығын дөңгелектеп болғаннан кейін бетін сүлгімен жауып 5 минутқа қойып қоямыз. Қамырымызды алып, осылай ұзын етіп қолымызбен жайып шығамыз. Жіңішке болу керек. Енді шұжыққа ораймыз. Мен шұжығым барлығы үлкен болғаннан кейін ортасынан 2 бөлікке бөлдім. Осылай орап шығамыз. Артық жерін пышақпен кесіп тастаймыз. Неке қамыр шұжықтың барлығын осылай орау керек. Барлығын дәл осылай қайталай береміз. Қамырымызды қолымызбен тінішке етіп жайып аламыз. Дәл осы тестамен бетіне жұмыртқа жағып, духовкада пісіріп алуға да болады. Осылай жалғастыра береміз. Майымызға шұжықтарымызды салып, қызарғанша қуырып аламыз. Астыңғы жағы піскеннен кейін алдыңғы жағына аунатамыз. Орташа отта пісіріп ала береміз. Неке біздің шұжықтарымыз толық пісті. Майдан сілкіп, қағаз майлықтың үстіне қоямыз. Осылай қайталап, барлығын пісіріп ала береміз.
Осымен достар, қуырылған қамырға оралған шұжықтарымыз дайын. Жасалу жолы мүлде қиын емес. Дәл осы рецепт бойынша жасап көруге кеңес беремін. Дәл осы рецепті духовкада пісіріп алуға да болады, сонда да өте дәмді болып шығады. Видеоны соңына дейін қарап, маған қолдау білдіргендеріңіз үшін рахмет. Арнамның дамуына өз үлестеріңізді қосып, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Алда әлі көптеген рецептермен бөлісетін боламын. Сау, сәлемете болыңыздар.